Ауыл шаруашылығының өнімдерінің қолжетімділігін қамтамасыз ету мақсатында жәрменкеде 10-нан аса фермер халыққа қолжетімдегі бағада өз өнімдерін ұсынды. Осы сатылып жатқан жәрменкедегі тауарлардың түрлері өте жақсы. Ауыл шаруашылық өнімдері, әрине ол ауыл шаруашылық бөлімі ұйымдастырып жатырған болар. Сондықтан түрлі адамға қажетті, мысалы күнделікті тұтынатын тауарлардың қоғыш өнімдері, осы мынау мал өнімдері, қаймақ, сүт, творог, тағы құрт деген сияқты өте жақсы қолжетімді бағамен сатылуда. Жалпы ауданда ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілер қатары жыл сайын артып келеді. Ол өндірген тауарларды өткізу үшін жәрменке ұйымдастыру дәстүрге айналған. Ендер ауданында азық-түлік тауарларының бағаларын негізсіз өсуіне жол бермеу мақсатында бүгін ауыл шаруашылық өнімдерінің жәрменкесі өткізілуде. Индергород кенті, Индер мәдениет үйі алдындағы алаңда өткізіліп жатыр. Бұған ауданның жалпы 500 үй шаруа қожалығы бар. Соның ішінде қазір 10 шақты шаруашылық қатысып, өзінің өндірген өнімдерін сатып жатыр. Енді бұл қазіргі бақша өнімдері, көкөніс, мал шаруашылығының сүт өнімдері бар, қаймақ, құрт, шұбат барлығында келіп осы ауданның шаруашылықтары қатысып, қолжетімді бағада жергілікті тұрғындарға ұсынып жатыр. Бұл базардағы сауда дүкендерінен санаған алғанда 20-30%-ға төмен. Айта кетейік, ауданда 500 шаруа қожалық бар. Жәрменке әр сенбі сайын ұйымдастырылып тұрады. Ақмарал Бесембаева, Сұңқар Көшеков, жаңалық қызметі, Индер ауданынан.